Қазақстан мен ресейлік мемлекеттік аудиттің жоғарғы органдары Мәскеуде өткен басқосу барысында тексерісті қатар және бірлесе жүргізу жөнінде уағдаласты. Республикалық бюджеттің атқарылуы бақылау жөніндегі еліміздің есеп комитетінің төрайымы Наталья Годунова бастаған делегация Ресей есеп партиясының басшысы Татьяна Колевкомен кездесіп, келешекте әріптестік аясын кеңейте түсуге келісті. Екі елдің алдында тұрған міндет ұқсас, мемлекеттік бағдарламалардың орындалуын тексеріп, бюджет шығындарын оңтайландыру, әрі мемлекеттік органдардың жұмысының тиімділігін бағалау. Қазақстандық тарап бұл бағытта ресейлік әріптестеріне бірлесіп жұмыс атқаруды ұсынды. Ресейлік тарап бұл жұмысқа дайын екендігін жеткізді. Алдағы айда біз айналысатын ісімізді нақтылаймыз. Сараптамалық шаралар немесе аудит жүргіземіз. Бұл ірі мемлекетаралық жобалар. Оған қыруар қаражат бөлінген. Сондықтан бұл ресурстардың тиімді жұмсалуын қадағалау Қазақстан мен Ресей үшін өте маңызды. Мұндай тексерістерді жүргізудің маңыздылығын Ресей есеп палатасының төрайымы да тілге тиек етті. Татьяна Голикованың айтуынша, бірлесіп жұмыс атқару арқылы мемлекетаралық жобаларды кең көлемде қамтуға болады. Это и сфера энергетики. Біз энергетика, әскери техникалық әріптестік және ғарыш кеңістігін игеру сынды салаларда бірлесе жұмыс атқарамыз. Бастысы, біздің органдар арасында осыдан бір жыл бұрын қол қойылған келісімдерді іске асыруға ниеттестігімізді растадық. Тараптар білім саласындағы әріптестікті жандандыруға да ниетті. Ол үшін мамандарды оқытып, біліктілігін арттыруды көздеп отыр. Бұдан бөлек, экономикалық талдау, электронды аудит және IT технология саласында да серіктестікті нығайтуға мүдделі. Назерке Абдрахманқызы, Дана Нұржан, Хабар 24, Ресейден.